Қазақстанда автобизнестен пайда көріп жүргендер кімдер? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі басты тақырыпты айтамыз. Студиямыздың қонағы Қайрат Тәңкібаев мырза, автобизнес саласының сарапшысы. Қош келдіңіз. Және Айнұр Сартаева ханым, Қаржы министрлігі, мемлекеттік кірістер комитетінің өкілі, ресми өкілі. Дұрыс қой, Айнұр? Қайырлы кеш. Өзіңізден бастағанымыз дұрыс шығар. Енді бүгінгі шығарылымға негізгі түрткі болып отырған мәселе, ол жақын арада, яғни 3 сәуір күні, көлікке төленетін салықтың мерзімінің бітуі. Қанша азамат төлеп үлгірді қазір? Төлемегендер көп па? Қайырлы кеш. Я арасында негізі қазір салық төлеу мерзімі 1 сәуірде негіз аяқталады. Ол 2022 жылдың салығы, бірақ енді биылғы жылы 1 сәуір демалыс күніне сәйкес келгендіктен 3 сәуір соңғы күн болып есептеледі. Яғни азаматтардың барлығы, автокөлік құралдары бар болса, 2022 жылдың салығын 2023 жылдың 3 сәуіріне кешіктірмей төлеуі керек. Егер де осы 3 сәуіріне кешіктіріп төлесе, онда әрбір кешіккен күн үшін өсімпұл, яғни пеня есептеледі. Одан бөлек мемлекеттік кірістер органдары тарапынан мәжбүрлеп өндіру шаралары да жүргізіледі. Бұндай салықты уақытылы төленбеген жағдайда мемлекеттік кірістер органдары 4 сәуірден бастап хабарламаларды шығарады, және ол хабарламаны 30 жұмыс күн ішінде орындамаған жағдайда азаматтар, яғни салығын 30 жұмыс күн ішінде төлемеген жағдайда аталған хабарламалардан кейін салық бұйрықтары шығарылады. Салық бұйрықтары шығарылғаннан кейін 5 жұмыс күні өткенге дейін негізі уақыт күтеміз. Егер 5 жұмыс күннен кейін де азаматтар көлік салығын уақытылы төлемей жатса, онда бұларға қатысты салық бұйрықтары шығарылады, егер де олардың қарызы 1 айлық есептік көрсеткіштен асса. Және ары қарай бұл жаңағы сот орындаушыларға материалдары беріледі. Яғни сот орындаушылар, өздеріңіз білесіздер, енді олар мәжбүрлеп өндіру шараларын арест дейді, шот бұғаттау сияқты, шетелге шығармау. Сот орындаушылармен іс деген ол қиынға кетті деген сөз ғой. Сосын одан бөлек сот орындаушыларын мәжбүрлеп өндіру шараларын жүргізгеннен кейін 25% өзінің қызмет ақысын алатын бар ғой. Яғни азаматтар бұл жерде тағы жаңағы соманың үстінен 25% сот орындаушыларға қызметін төлеу керек болады да. Сол үшін ертерек өте көп екен, мысалы 100 теңгеден 25 теңге деген сөз ғой, яғни сот орындаушысы. Сол үшін азаматтар мүмкіндігінше жағдайы келіп жатса, ұмытпай төлеп қойғаны дұрыс. Еске салып өтейік, онда бізді көріп отырған көрермендерге расында бұл мәселені айтылу керек деп есептеймін. Сосын сіздер хабарлама жіберіп жатсыздар ғой, мен білуімше. Хабарлама жіберіп жатыр. Каспи қосымшаларында да хабарламалар бар сияқты, келіп жатқан сияқты. Бірақ дегенмен қазір сіздерде бір статистика бар ма? Мысалы сіздер бір қара тізім деген шығарушы едіңіздер ғой, кезінде 100 адамның тізімі жаңағы салық төлемеген. Осындай бір тізімге ілігіп жүрген азаматтар бар ма? Негізі көлігін төлемей, көлігінің салығын. Иә, жаңағы бірінші пуш хабарламалар туралы айттық. Пуш хабарламалар жолданды. Азаматтардың барлығына әділде жолданып жатыр. Ол тек Каспи қосымшасы арқылы ғана емес, сонымен қатар Халық банкінің қосымшасы арқылы, сосын мобильді қосымша бар, бізде е-салық азамат деген, сонда жіберіліп жатыр. Жалпы азаматтар салықты өз бетінше де есептеп төлей алады. Ол калькулятор бар, тиісті мемлекеттік кірістер комитетінің ресми сайтында, сонымен қатар е-салық азамат мобильді қосымшасында. Сонда мобильді қосымшада автокөліктің двигатель дейді, көлемі, сосын шыққан жылы, тағы да басқа деректерін көрсетіп, автоматты түрде сол салықты есептеп, соны төлесе де болады. Егер хабарлама келмеген жағдайда, әйтпесе мысалы маған хабарлама келді, ол жерде есептеліп тұр. Салықтың көлемі қанша төлену керек екені, тек соны, сол сумманы төлей салса болады. Дұрыс қой? Иә, соны төлейсіз болды. Сосын кейін енді 3 сәуір сұрып бітеді уақыт мерзімі. Содан кейін 4 сәуірде негізі қарайсаңыз болады, қарыз шығып тұрған жоқ па деп. Кейбір азаматтар мысалы қазір жан жақты әртүрлі источниктерден жіберіліп жатыр ғой хабарламалар. Мысалы жаңағы е-салық азаматтан да жіберіліп жатыр, банктің қосымшасынан жіберіп жатыр. Ол біреуінен алғаннан кейін екінші жағынан тағы келіп жатса, уайымдайды, неге маған екі жақтан келіп тұр, мен төлеп қойып едім ғой дейді, оны уайымдаудың қажеті жоқ. Сосын барып жаңағы қарыздар бойынша бір рет төлесеңіз болды. Иә, бір рет қана төлеу керек болды, ешқандай уайымдамаңыз. Жалпы біз енді азаматтар неғұрлым хабардар болсын деп барлық каналдардың барын қолданамыз ғой мүмкіндігінше. Түсінікті, түсінікті. Жаңа қара тізімге қатысты айтыңызшы, қара тізім осы уақытқа дейін көлігінің салығын төлемей ақыр соңында көлік тәркіленген жағдайлар болды ма? Ондай жағдайлар болады, болып тұрады. Негізі бізде аумақтық мемлекеттік кірістер департаменттері
сот орындаушылармен бірлескен рейдтік шаралар жүргізіп отырады. Сол кезде кейбір кезде тәркілейтін жағдайлар болады. Және де өте қызығы, кейбір жағдайларда азаматтардың мысалы 1 миллионнан астам қарызы болып тұрады да, автокөлігін тәркілеген кезде ол бір жарты күнде бірнеше сағатта сол көлік салығын төлеп тастайды. Яғни ол азаматтың жағдайы келіп тұр, бірақ ол мүмкін қымтанбай ұмытып кетті, немесе жалтарып жүрген деген мүмкін сондай сұрақтар болуы мүмкін. Жалпы елімізде бүгінгі таңда салықтан босатылғандар бар ма? 13 миллиардқа жуық салық қарыздары бар. Ол былтырғы алдыңғы жылдарғы салықтар. Алдыңғы жылдардан қанша дедіңіз? 13 миллиардтан аса салық қарыздары бар. Ол жалпы бірнеше жылдан бері қордаланып қалған салықтар бұл негізінен. Ал неге сот орындаушылар енді осыны өндіре алмай жүр әлі күнге дейін? Енді бұл әртүрлі объективті себептері болады. Ол азаматтар мүмкін сол автокөлігін сатып жіберді. Кейбір азаматтар мысалы доверенностьпен сатады да, сенімхатпен, кейін ол автокөлігі жоқ, атында мүлкі жоқ, одан несін өндіреді мысалы. Сондай сияқты бірнеше жыл жиналып қалады, үстіне пенясы салықтың өзінен өсіп кететін жағдайлар да болады бірнеше жылдап. Сондай жағдайлар болады. Енді автокөлікке қатысты бүгінгі мәселеміз автокөлікке қатысты болып отырғандықтан мына мәселені айта кету керек сияқты, Қайрат, иә, өзіңіз де сөзге тарта отырайық. Маған бір қызық болып отырған дүние, мына автобизнеске байланысты сіз өзіңіздің көзқарасыңызды жіберген кезде сол жерде автобизнестен пайда тауып отырған азаматтарды айта аламын деп сіз, біздің елімізде, иә, біз жаңа бір мәселені айттық, ол салыққа қатысты, иә. Сіздіңше бұлар кім автобизнестен біздің елімізде пайда тауып отырған адамдар? Біріншіден мына бәріне мәлім ғой, енді қай жақта қандай автокөлік бар, қандай бағадан ол жасырын емес, нелер бар, маркетплейстер бар, интернет магазиндер бар, через которых солар арқылы біз шығып толық қарай аламыз. Ал біріншіден оны көре тұрған халық, мысалы қазіргі уақытта Ресей мемлекетіне жасалып жатқан үлкен санкциялар бар. Біріншіден ол мемлекетте толық банағы флагманный марка модельдердің бәрі өзінің зауыттарын тоқтатып жатты. Тоқтатты. Yeah. Кеше қарап отырсақ, мысалы жаңалықтарда Volkswagen заводы уже арестке қойылды дейді, мысалы тәлкіленіп жатыр. Осындай жайттарды қарай тұра Ресей мемлекетінің целый, мысалы алып отырсақ, үлкен мемлекеттің ішіндегі бана автосалондар дефицит автокөлікке тапшы. Иә, Ресейдің өзінің ішінде, өйткені мынау санкцияға байланысты авто құрастыру зауыттары тоқтады, өзінің жұмысын тоқтатты. Тоқтатты. Оны көре тұрған мысалы халық көлік алғысы келеді. Ал мысалы көптеген мемлекеттер бана санкцияларға байланысты үлкен компаниялардың тікелей жұмыс жасамайды. Себебі мына жақтан санкция қойылған, егер мен сол мемлекетке мысалы Toyota или Lexus бір марка модельді сататын болсам, мысалы басқа шетелдің компаниясы болып, соның банағы интеллектуальный собственностін Toyota маған ертеңгі күні сол көліктерді жеткізуді, немесе сол елдегі менің дистрибьюторлық немді тоқтатпайды. Мен жұмыс жасай алмай қаламын. Сондықтан мен Ресей мемлекетімен тікелей жұмыс жасай алмаймын. Бұны көре тұрған халық біріншіден істейді. Халық бір-біріне көмектеседі. Халықты тоқтата алмайсыз дейді ғой мысалы. Халықты қалай айтады мысалы, ана фонтандар болады, бір жерді бассаң, екінші жерден су атады дейді. Солай сияқты, оны халық, мына Ресей мемлекеті бәрі достар ғой, бәрі араласып кеткен границада бірге бір-біріне көмек сұрайды. Біздің халықтан көмек сұрайды. Алып беруді көмек сұрайды. Халықтың өкілдерінен. Бұны көрген халық банағыдай арасынан қалай айтады? Шустрый дейді, бизнесмендер бар. Жас жігіттер бәрі через еті тірі жігіттер. Еті тірі жігіттер, да, басқа мемлекетке барып, сол мемлекетте жүріп, кәсіп істеу әркімнің қолынан келе бермейді. Себебі сен өзіңнің определённый 5-6 миллион ақшаңды салуың керек, ол елде тұруың керек, ана бүткіл бизнес встречалар өткізуің керек. Осы бизнесқа мысалы 2 айдың ішінде келе тұрам мен, толық мына бұған дейін кеден саласында 12 жыл жұмыс жасағасын. Толық біріншіден не іздейміз біз? Ақпарат іздейміз. Баста толық қанды ақпарат болу керек. Мысалы, бана кедендік ресімдеу не ожағын енді... Сіз білесіз? Білем, иә. Енді оған дейін жеткізу логистика. Екінші, қанша, қандай көлік, қанша бағадан тұрады. Мысалы, араб мемлекетін. Сол ақпаратты мен 2 ай бойы түйіндедім. Жоқ, қараңыз, жаңа сіз бір ойды бастадыңыз, яғни Ресейдің халқы біздің көрші мемлекеттен, яғни біздің халықтан көмек сұрайды дедіңіз. Біздің халық
біздің автозауыттардан, еліміздің ішінде құрастырылатын автозауыттардан өзінің атына көлік тіркеп, сатып алады, якобы, тырнақшаның ішінде. Бірақ негізінде ол автокөлікті шет мемлекетке, Ресейге сатады. Алат өзі пайдаланбайды, шет мемлекетке сатады. Да, ондай да жағдай бар. Сіз соны айтқыңыз келіп отыр ғой, демек. Бұл халық па жасап отырған әлде авто құрастырушылар, сосын авто сатушылар, кәдімгі ірі компаниялар бар ғой бізде. Солардың өкілдері ма жасап отырған? Жоқ, ірі компаниялар ол жерде тікелей жұмыс жасай алмайды. Санкция болғасын. Қазақстанға мысалы санкция в отношении России дейді ғой, мысалы Ресей мемлекетіне санкция қойылды. Бұл жерде уже мен сол компанияның официально дистрибьютор бола тұра, Тойотаның. Егер ол айтып тұрса, политика компании, что Ресейге сатуға болмайды. Ол түсінікті, бірақ жаңа сіз айтып отырсыз, олар Қазақстанның азаматтарына... А халыққа, жеке тұлғаларға, ондай манағы тыйым салу жоқ. Жоқ, ол түсінікті, қараңыз. Мысалы, бізде қазір қандай проблема? Біздің халық кезекке тұр, бірақ ол кезек келмейді, көлік жоқ, дұрыс қой. Сондай проблема, иә? Оны айтып берем қазір, толық. Не себепті сіздіңше? Яғни, біздің... Ішкі нарықтағы құрастырылып жатқан көліктер, сұранысқа ие көліктер, біздің кез келген бір Қазақстан азаматына тіркеледі атына, ол екі күн болу мүмкін, бір күн болу мүмкін, бір күннен кейін ол азамат Ресейге оны сатады. Яғни біздің көліктердің қызығын ресейліктер көріп жатыр. Келісесіз ба? Иә, себебі ол мемлекетте көлік жоқ болудың салдарынан біздің мемлекетке қарағанда, мысалы, сол 10 миллион тұратын көлік, ол Ресейде 12 миллион тұруы мүмкін. Қазір тұрат деп айталам. Сондықтан мына 2 миллионды көріп тұрған халық жай отырмайды. Қай жақтан болсаңда, мына Бразилияда сатылатын болса, ол көлік біздің халық баратты алып келеді. Қазақ сондай ғой мысалы бізді. Қалай айтады, көшпенді кочевой народ дейді, ол жағына қиналмаймыз. Қандай мемлекет? Халық па әлде дегенмен бір авто бизнестің өкілдері ма осы істеп отырған? Мысалы қарапайым халық. Қарапайым халықтың ондай қаржысы жоқ қой. Неге жоқ? Ана көліктер мысалы кем дегенде 12 миллионнан басталады. Ол қалай басталады? 6-7 миллион теңге көліктер бар. Бірақ дегенмен ондай халықта ақша жоқ қой. Ақша 6-7 миллион, халықта ақша бар. 6-7 миллион халықта... Жоқ, бір адам бірақ рет алады. Иә, бірақ рет алады. Енді әр семьяның кейбір халық былай істейді мысалы. Менің өзім анализім, менің семьям. Менде өзімнің 6-7 миллионның машинасы бар. Ол машина, мына Ресей мемлекетінде 8 миллионда сұранысқа ие. Мен не істеймін? Мен сатам оны. Автопарк дейді. Ол өзімнің жеке тұлғалық автопаркымды жаңартқым келеді. Мен өзі мына 8 миллионға келетін автокөлікті шетелден алып келем. Сөйтіп 2 миллион, 2 миллионнан үстіне қосып, сатып, көтерілі берем. Яғни мен мына седанмен жүретін кісі джиптар мандайым. Оған жету үшін менің қаражатым, зарплатым жетпейді. Жақсы, енді қараңыз. Біз қазіргі қалыптасып отырған автонарықтағы жағдайды айтып отырмыз. Бұл жерде сіз айтып отырсыз, табыс тауып отырған халық деп отырсыз. Меніңше табыс тауып отырған автобизнестің өкілі. Бұл жағынан сіз екеміздің пікіріміз екі түрлі. Дегенмен, сіздіңше бұл қалыптасқан жағдай дұрыс па? Бұл халыққа қолайлы ма? Біріншіден, мынандай қалай айтады, бір жылдар білесіздер мына... Грузиядан әкелуге болатын болды машинанда, халық бәрі Грузия кетті. Бір жылдары сол қазір Ресей мемлекетінен әкелетінбіз. Білесіздер ғой, қай жылдары мен сізге айтайын, 15-те, когда біздің курсовая разница дейді ғой, теңгемен, сол кезде доллар 2 есе, рубль түсіп кеткенде, біз пока бір 3 ай ма 4 ай ұстап тұрдық. Сол 3 ай 4 айдың арасында халық бүткіл Ресейде қандай көлік болды, ескісі болсын, жаңасы болсын, бәрін Қазақстанға тасып алдық. Сондай жайттарды көре тұра, қазіргі дефицитті көре тұра, екі мемлекеттің арасында кедендік союз, одақ. О жаққа ешқандай кедергісі жеткізуге болады көлікті. Соны уақытты пайдаланып, халық өзінің автопарк дейді, үйінің автокөлігін жаңартқысы келеді. Ол бірінші жағдай. Екінші жағдай ортада көмектесетін кісілер бар. Автокөлік өкілдер дейсі, ол бизнес өкілдер. Бұл жерде де сегменттерге бөлуге олады. Средний, мана профессиональный дейді, или... Кәсіби. Кәсіби деуге олады, или бұлай непрофессиональный деуге олады, мысалы да. Кәсіби түрде жасайтын компаниялар, мысалы,
офисы бар өздерінің арнайы банағы толық құжатты юридический бәрі договормен заңды бәрі жасалады. Екінші жайт бар, мысалы, манағы интернет, тикток желілер арқылы шығып, мысалы, біз көлік сатамыз, міні таңдап бердік, қараңдар бәрі күшті, мысалы, сырты жылтырап тұрғанмен ішін білмейсі, о, қандай жағдай болатқан, егер жүрілген көлік болса. Бұл жерде уже бана Инстаграм арқылы тікелей хабарласып, алып, мысалы, жіберіп отырады. Яғни бұл халық үшін тиімді ма, жоқ па? Өте тиімді. Сіздіңше тиімді? Өте тиімді. Тиімді. Айнұр, сіздіңше бұл азаматтар, иә, енді бұл кәдімгідей бір үлкен бір бизнес индустрия ғой. Бұдан қаншалықты салық түсіп жатыр біздің мемлекетке, мысалы, көлікті, менің білуімше, бір көлікті егер алған бағасына тура сол бағаға деп сататын болсаңыз, онда арадағы сумадан сіз ешқандай салық төлемейсіз. Жалпы бұл көлік иелері бір жаңағы айтқан көлік салығын төлейді. Одан бөлек жаңағыдай егер бір жылдың ішінде сатып алып, қайтадан сатса, одан жоғары бағаға, мысал үшін жаңағы қайрат өзі айтқан сияқты 6 миллионға сатып алып бір жылдың ішінде, 3-4 айдан кейін 8 миллионға сатып жіберіп деге, 2 миллион үстіндегі ол жаңағы мүліктік табыс болып естіледі, яғни ол пайда тапқан болып естіледі да, сол 2 миллионы 10% табыс салығын төлеу керек. Бірақ оны көрсете ма, көрсетпей ма, ол жеке адамның өзінің барлығы негізі осы сатып алған кезде екі сатып алушы мен сатушы ортасында сатып алу сату шарты болады ғой, сол шартта бағасы көрсетілу керек. Сол бағасына байланысты бізге тиісті мемлекеттік органдардан енді бұл жағдайда ішкі істер органдарынан ақпарат келіп отырады. Одан бөлек мысалы жылжымайтын мүлік болса, мысалы онда жаңағы әділет министрлігіне байланысты соған қарасты органдардан келіп отырады. Біз сол ақпаратқа байланысты хабарламаны қалыптастырамыз да жаңағы азаматқа жібереміз. Сіз осындай 2022 жылы автокөлік сатып алыпсыз, сіз осындай бағаға сатыпсыз, ортасына 2 миллион теңге пайда тауыпсыз, осыдан 10 миллион теңге табыс салығын төлемегенсіз деп оған жібереміз. Жаңағы азамат сол 2022 жылдың қорытындысымен 31 қазіргі наурызға шейін декларация тапсыру керек. 240.00 деген нысанда. Осы декларацияда ол жаңағы 2 миллион теңгеден 200 мың теңге салық төлеймін деп табысын көрсетіп, оны 10 сәуірден кешіктірмей төлеу керек. Және де осы жерде осы алаңды пайдалана отырып азаматтарға онда құлақ қағыс етіп айта салайын, егер 2022 жылдың қорытындысымен сіздер пәтер сатып алып сатсаңыздар қымбат бағаға, немесе автокөлігін сатып алып сатсаң, тағы да басқа сондай сияқты мүліктеріңізді сатып алып сатқан болсаңыздар, осындай 10%-тік салық төлеуді ұмытпаңыздар. Және де егер 31 наурыздан кешіктіріп декларация тапсырылса, онда да жауапкершілігі бар, ол жерде ескерту беріледі. Ол түсінікті. Бірақ енді тағы да айта кетейін, бұл жерде жеке тұлғалардың өздері біледі. Ол көрсете ма тапқан табысын, әлде сол алған бағасында келісіп сатушы мен сатып алушы сол күйінде қалдыра ма? Ондай тәуекел де бар. Екі ортада келісу болуы мүмкін. Бірақ сатып алған адам да өзін артын ойлайды ғой. Мен қазір сізден 8 миллионға сатып алып отырмын, мен сатып алған бағамды 4 миллион деп көрсету, және кейін мен ерден жарты жылдан кейін осы автокөлікті қандай бағаға сатамын? Вот соны ойлау керек. Ертең ол сатқанда егер одан қымбат бағаға сатса, анау менен сатып алған адам қандай баға көрсетті деп айтады мысалы. Меніңше бұл қашан жойылады? Меніңше ана 25-ші жылы бәріміз декларация тапсырамыз ғой. Сол кезде сіздер сұрай бастайсыздар. Мына артық ақша қайдан келді? Мына 4 миллион қайдан келді деп. Сол кезде ол азамат міндетті болады меніңше, иә? Дұрыс айтасыз. Қазірше енді 25-ші жылға дейін онда жүре беретін сияқты. Иә? Қазір енді ресми деректердің негізінде жүргізіледі бұл бақылау жұмыстары. Yes. Қазір қалыптасқан геосаяси жағдайға байланысты, иә, сіз айтқан жаңағы мәселе біздің елімізде бар, иә. Көптеген азаматтар, тіпті осы банк саласында қызмет ететін азаматтардың өздері жеңілдетілген несиеге және автокөліктерге, тиісті автокөліктерге қол жеткізе алмай жүр. Қол жеткізе алмай жүр. Оның себебін жаңа сіз айттыңыз. Біздің көліктің бәрі Ресейге ағылып жатыр. Дұрыс қой? Сонда біздің халық қандай көлікпен жүру керек сіздіңше? Біріншіден, жоқ, ол халық Ресейге ағылсын, ағылмасын, ол өзіне тиісті көлігін сатып алады. Қазір айтып тұрмын, мен мына ортада мына жағдайды көре тұра қарапайым халық кішкене табыс көзі ғой енді. Ешкімде табыс көзі жоқ, мысалы, сол оны мысалы сол таксистің өзі, мысалы, таксист деп айтуға болады. Менің ескі 95-ші жылғы көлігім бар. Ол көліктің бағасы мысалы 500-600 мыңға қымбат Ресейге сата алармын, да? Оның орнына тағы бана жақын жерде Грузиядан алып келіп, тағы мысалы 2-3 ай айналдырып, мен де банағы Toyota Camry 95-ші жылы емес, жарты жылда мысалы 2020-шы жылғы Toyota Camry-ға жете аламын.
Снукта. Да, өзімнің бизнес проектімді құрам да, басыма мысалы, әр қазақ өзі үйінде отырып цифры жазады оны, например, наған сатам, нан алам, қосам деп. Ол пайданың көзі шыға тұрғанда, халықты тоқтату мүмкін емес. Жақсы. Көп рахмет. Көп рахмет. Келіп бүгін бағдарламамызға қатысқандарыңыз үшін өздеріңізге алғыс білдіремін. Өкінішке орай бізге берілген уақыт осымен тәмам болды. Болашақта да өздеріңізбен жүздесіп, тағы да талқылаймыз деп ойлаймын осы тақырыпты. Көп рахмет. Ардақты ағайын, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.